Барлығымыз әңгіме айтуды, әңгіме оқуды жақсы көреміз. Мен әрдайым өзімнің оқушыларыма, ағылшын үйренгісі келетіндерге кітап оқуды кеңес беремін. Себебі кітапта әрқашанда өзінің сюжеті бар, оқиғасы бар, ол бізді қызықтырады. Жалпы менің ойымша адамның табиғатында осындай история тыңдауға бір бізде встроенный механизм бар сияқты. Мүмкін осындай инстаграмның рилстарында, тиктокта отыратындар мені түсінеді. Қарап жатқанда біреу бір әңгіме айтып бастаса, кеше мен досыммен мына жерге бардым, немесе былтыр менде осындай свидание болды дегенде, біз лезде сол адамды тыңдап бастаймыз. Қызық бізге. Адамның табиғатында осындай жалпы история тыңдауға қызық, осындай встроенный механизм бар сияқты. Ал енді осындай историялар қалай айтылады? Әрдайым өткен шақтағы етістіктерді қолдана. Себебі историялардың барлығы ол болған оқиғалар ғой. Болған оқиғаларды сипаттау үшін бізге past tenses керек. Өте қызық жайт, past tenses осы ағылшын тілінде қандай past tenses білесіз? Осы күнге дейін өткен. Біз осы күнге дейін өткен. Past simple, past perfect, past continuous, past perfect continuous. Осындай 4 шағы бар. Олардың барлығы ағылшын тілінде қоса narrative tenses деп аталады. Narrative жалпы нарратив деген ол осындай айтылу. Нарратив деген сөздің негізі тікелей аудармасы жоқ, тіпті орыс тіліне де аудармасы жоқ. Нарратив ол нарратив. Мысалы, нарративті қалай ұғуға болады? Сіз мүмкін сериал көрсеңіз, сериалда Бриджит осы қалаға көшті. Осы қалаға көшкен кезде онымен осындай оқиға болады дегенді ойламапты. Ол narrator ағылшын тілінде, яғни кадрдың артында озвучивать ететін адам. Ал narrative tenses ол жалпы осындай оқиғаны жеткізетін шақтар деп түсінуге болады. Бүгін біз осындай шақтардың айырмашылығын, салыстырмасын өтеміз, талқылаймыз. Осы сабақтың нәтижесінде сіздер, құрметті көрермендер, курсымның қатысушылары, енді осы шақтарды шатастырмайтын боласыңдар. Олардың нақты қолданатын жағдайын түсінетін боласыңдар. Ал енді ең алдымен past simple'дан бастап көрейік. Осындай оқиғаны айтатын кезде past simple'дың рөлі қандай? Past simple'да біз жалпы өткен шақта болған, аяқталып қойған, факт ретінде қалған іс-әрекеттерді сипаттағанда қолданамыз. Әдетте ол main events дейді ғой, яғни басты оқиғалар. They arrived at the airport. We moved to New York. She came late. Бұлардың барлығы факттар, осы оқиғаның ортақ іс-әрекеттері, main events. Ал енді келесі шақ өте жиі қолданылатын past continuous. Оның формуласы was, were және ing жұрнағы қосылған етістік, was going, was writing, was talking, we were speaking, мысалы. Бұл шақтың ерекшелігі неде? Әрине past simple'дан айырмашылығы continuous'тың өзінің жалғасатын іс-әрекеттері бар. To continue жалғасу, continuous яғни бір белгілі уақыт бойы жалғасты. Past continuous'тың қолданатын жағдайы ол бір іс-әрекет болып жатқан кезде, өткен шақта бір іс-әрекет болды, мысалы they arrived at the airport, дәл сол уақытта бір ұзақтығы бар процесс жүріп жатты. Және сол ұзақтығы бар процесті сипаттау үшін біз осы past continuous'ты қолданамыз. We were talking when the turbulence started. Бұл жерде main event when the turbulence started, ол уақыт нүктесі. Турбуленция басталғанда біз не істеп жаттық? Дәл сол сәтте өткен шақтағы уақыт нүктесінде біз ұзақтығы бар процесті істеп жаттық. Ол қандай? We were talking. Біз сөйлесіп жаттық. Немесе кейде уақыт нүктесі тек қана басқа етістікпен емес, мысалы when the turbulence started. Жалпы уақытпен де белгіленуі мүмкін. We were talking at 5 p.m. yesterday. Кеше біз нақты сағат 5-те ұзақтығы бар процесті істеп жаттық. We were talking. Немесе I was doing my homework at 7 p.m. yesterday. Кеше кешкі 7-де мен үй жұмысымды жасап жаттым. Яғни бұл шақтың жеткізгісі келетіні өткен шақтағы уақыт нүктесінде бір ұзақтығы бар процесс болып жатты. Және бұл жерде фокус әрине сол процестің ұзақтығында. Немесе оның аяқталмағанында. Егер мысалы I finished my homework yesterday десе, ол аяқталған процесс. Бірақ өткен шақта ана нүктеде ол процесс әлі аяқталмаса, біз past continuous'ты қолданамыз.
Енді past perfect'тің ерекшелігі қандай? Past perfect күрделі болып көрінгенмен, мысалы had қосу етістіктің үшінші жағы, оның ережесі өте оңай. Бұдан оңай мен білмеймін не бар. Оны орыс тілінде действие до действия дейді, яғни іс-әрекетке дейін болған іс-әрекет. Өткен шақта бір белгілі уақыт нүктесі бар. Ол уақыт нүктесіне дейін болған зат, аяқталып қойған зат past perfect, yeah? When she arrived at the airport, she understood that she had forgotten her passport at home. Ол аэропортқа келген кезде бұл іс-әрекет, бірақ сол іс-әрекетке дейін бітіп қойған бір іс-әрекет бар. She understood that she had forgotten her passport at home. Аэропортқа келмей тұрып, ол паспортын үйде қалдырып қойды, ұмытып қойды. Сол үшін бұл жерде past perfect қолданамыз. Things which happened before the main event. Main eventқа дейін болған іс-әрекеттер. Енді past perfect continuous. Ең күрделі шаққа келдік. Неге десеңіз, past, еще и perfect, еще и continuous. Бұның ерекшелігі неде? Ол бағанағы біз айтқан past perfect пен past continuous'тың екеуінің қосындысы. Past perfect'тен бұл шақ не алды? Past perfect'тен бұл алғаны, яғни біз main event'қа дейін болған іс-әрекетті сипаттаймыз. Бірақ past perfect continuous'тың perfect'тен айырмашылығы бұл жерде біздің жеткізгіміз келетіні сол main event'қа дейін болған іс-әрекеттің ұзақтығы болды. Ол просто аяқталып қойған емес, мысалы, жай ғана she had forgotten емес. Ол бір іс-әрекетті сол main event'қа дейін белгілі уақыт бойы істеді. Мысалы, she had been cooking for 3 hours when he came home. Ол келмей тұрып, main event he came home, уақыт нүктесі. Ол үйге келді. Ол үйге келмей тұрып не болды? She had been cooking for 3 hours. Ол 3 сағат бойы тамақ жасап жатты. Ол келмей тұрып. Мінекей қандай керемет. Енді мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Бізде non-action verbстар бар екен білесіздер, керемет. Мысалы, have, know, like, мысалы, ұнату, білу. Бұндай шақтар әдетте past continuous, мысалы, was knowing деп айтылмайды, немесе past perfect continuous, had been knowing деп те айтылмайды. Жалпы олар non-action verbs, істеуге болмайтын етістіктер, мысалы, активті тұрғыда белсенді жасауға келмейтін етістіктер, олармен past continuous немесе past perfect continuous қолданбаймыз. Біз past continuous немесе past perfect continuous'ты тек қана біз істеуге болатын action verbстармен қолданамыз. Мысалы, my mom had been flying for about 3 hours when she understood that she had forgotten to turn off the electricity at home. Менің мамам ұшып жатқан кезде, уже 3 сағат ұшып жатты, және де 3 сағат ұшып жатқаннан кейін ол үйде жалпы светті сөндіруді ұмытып қалғанын түсінді. Бұл жерде main event, she understood that she had forgotten, ол түсінді өшіруге ұмытып қалғанын светті, бірақ ол уақытқа дейін, сол түсінген сәтіне дейін 3 сағат бойы ұшып жатты. She had been flying for about 3 hours. Ал менің мамам мысалы ондай бір белгілі ақпаратты білді десе, бізге тек қана past simple керек болуы мүмкін. She knew that she forgot, білсе, немесе she understood, she forgot, немесе she had understood дей аламыз, егер бір белгілі уақыт нүктеге дейін аяқталып қойса. Бірақ continuous'ты ешқашан have, know, like, non-actionдармен қолданбаңыз. Енді достар, мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Қандай кезде past perfect simple, әшейін әдеттегі past perfect, қандай кезде past perfect continuous. Бұның айырмашылығын тағы да бір рет анықтап өтейік. Past perfect continuous'тың жалпы ерекшелігі ол белгілі іс-әрекеттің ұзақтығын белгілейді. She had been crying for an hour because she was upset. Main event, she was upset. Ол оның көңіл күйі болмады, жайсыз болды, мұңды болды. Бірақ оға дейін ол 1 сағат бойы жылап жатты. She had been crying for an hour. Бұл жерде бізге уақыттың ұзақтығы берілген. Осындай уақыт бойы main eventқа дейін ол осындай зат істеп жатты. She had been crying. Ал енді past perfect simpleға осындай ұзақтық керек емес. Past perfect simpleда ешқашан 3 сағат бойы деген айтылмайды.
бұл жерде аяқталып қойған іс-әрекеттер көрсетіледі. They had already visited this museum 3 times. That's why they didn't want to go with us. Олар осы мұражайға 3 рет келіп қойды, 3 рет келді, сол үшін бізбен бірге барғысы келмеді. Main event. They didn't want to go with us. Олар бізбен барғысы келмеді, бірақ ол main eventқа дейін олар музейге, мұражайға 3 рет келді. They had already visited the museum 3 times. Аяқталып қойған іс-әрекет. Мінекей достар, бүгін біз бірнеше пайдалы мысалдарды қарастырдық. Осы мысалдар түсінікті болды деген үміттемін. Енді осы narrative tenses, оқиғаларды, әңгімелерді жеткізуге қолданылатын шақтарды есте сақтау үшін астыдағы жаттығуларды бірге орындап көрейік.